құрметті телекормен тікелей эфирдегі жұмысымызды әрмен қарай жалғастырамыз Сон менің бесінші қараша бұл түстік телеарнасының туған күні енді осыған күнге байланыстыра отырып өткен күнді еске түсіру мақсатында және ардагерлерімізді құрметтеу үшін Арнай студияда қадірлі қонағымызды шақырған болатынбыз енді таныстырып өтейін құрметті қазақстан республикасының журналистер одағының мүшесі түлкібас ауданының құрметті азаматы түлкібас ауданының құрметті азаматы және шерхан мұртаза атындағы республикалық қоғамдық қоры төрағасының орынбасары біздің сенбек ералы ағамыз бүгін бізде қонақта қадірлі ағайын студиямызға қош келдіңіз ассалаумағалейкум уағалейкум салам ал сенбекұ көңіл күйіңіз жағдайыңыз қалай қара шаңыраққа келіп көңіл күй иә қалай көңіл күйім көтеріңкі тамаша өздеріңді көріп қуанып отырмын. аллаға шүкіркәсіпкерлік демалыс қалай екен аға зейнеткерлік мен жұмыстан тоқтатқан соң бір жылдай демалдым немерелердің иә достараның ортасында бір жылдан кейін қарап отыруға болмайды әлбетте серғалай айтып өткендей иә республикалық шерхан қоғамдық қордың төрағасының орынбасары орын қызметіне тағайындалдым керемет қазір сол бағытта жұмыс істеп жатырмын қарап жатуға болмайды сол баяғы журналистік жұмысқа ұқсайды көптеген іс шараларды ұйымдастыру деген сияқты ғой серғали жақсы аға міне телеарнаның енді ә, тәте басып өзі ө, таудан асқанға дейін өз басқасында өздеріңіз болдыңыздар бүгінде аллаға шүкір құрметті зейнет жасындасыздар бірақ енді біз сияқты кейінгі жастарға үлгі болу азаматсыздар ғой енді телеарнаның тарихына шолу жасамай алға ұмытылу мүмкін емес қазір сұхбат құру сондықтан да сіз өзіңіз қай жылы келдіңіз және телеарнаның жұмысын қалай бағалайтын едіңіз осыған бастайықшы әрине ә, ә, бұл тарихқа үңілмей болмайды бұл облыстық телеарнаның тарихы сонау тереңде жатыр иә иә мың тоғыз жүз отыз төртінші жылы ә, облыстық радио болып ашылды mm -hmm сол сол жүйемен 2008 жылға дейін жұмыс істеді жүзіс жұмыс істеді mm -hmm. мен қысқаша бір екі ауыз тоқталып өтейін yeah. Ал ал телеарнамыз ә, 1970 жылы 17-ші шілде айында алғашқы хабарын эфирге mm -hmm. шығарды ол кезде аптасына шағырет ақ бір, -бір, бір сағаттан шығатын ал енді бірақ ә, ол телеарнамыздың өмірі ұзақ болмады mm -hmm. сол кездегі кеңес одағының солақай саясатына байланысты Ө, жарлық шығып жабылып қалды олардың айтқаны республикалардағы кішігірім телестудиялар жабылсын деп солай тарс жауып тастаған жағдай бар енді Ө, сөйтіп бұл жетпіс алтыншы жылы жабылды ғой иә жетпісінші жылы ашылса жетпіс алтыншы жылы жабылып қалды өздеріңіз білесіздер тоқсаныншы жылы бұл телеарнаны қайта аштық yeah. бұл кездегі марқұм байділда қонысбек ағамыздың ерен еңбегі бар мен өзім 1985 тоғыз жылы облыстық телерадио комитетке редактор болып қызметке кірістім сексен алтыншы жылы байдылді ағамыз бізге басшы болып келді сол кезден бастап байекең жарықтық облыстық телеарнаны ашу жөнінде қызу кірісіп кетті иә сексен жетінші жылы ашпақшы болды сексен сегізінші жылы болмады ол кез білесіздер қаржы қиын кез сонымен мүмкіндік болмады да тоқсаныншы жылы бірақ ашылды көрдіңіз бе ал енді тағы да бір екі қаржылық мәселе жөнінде айтып өтейін мың ә, тоғыз жүз тоқсаныншы жылы ә, телеарнаны ашқанда қырық бір мың ақш долларына байқоңырдан жылжымалы телестудия алынды hmm. көрдіңіз ба 41 бір ақшы ақш доллар үлкен қаржы үлкен біздің демеушілеріміз болды ғой демеушілер демекші марқұм Шақырбек османов yeah. ә, сол кісі үлкен демеушілік жасады қаржының көбін ол кезде мемлекет қаржысымен тл ашу мүмкін емес еді Онда yeah. yeah. ә, демеушілердің күшімен әрине мемлекет тарапынан да қаржы қарастырылып ә, телеарна ашылды ғой ал енді 1993 жылы қараңыз 90 жылы біздер ә, күніне бір ә, сағаттан аптасына үшері шығып отырдық алғашқы кезде ұхы. тек тікелей эфирмен ғана бір сағат бойы сосын біраз оқыт өткеннен кейін біздер ә, аптаның алты күнінде шығатын жағдайға жеттік жексенбі бүгінде демаламыз ал 93 жылы ә, мынау жүз иә жүз алпыс мың ақш долларына бейне камералар монтаждау жабдықтары алынып біздер тікелей эфирден құтылдық қазіргідей хабар жағдай жасауына көштік ал енді телеарнаның бұл енді қысқаша тоқталып отырмын ғой осындай қаржылық көмекпен жарыққа шықтық қазір ұмытпасам отыз екі жыл болды ау деймін біздің ашылғанымызға иә yeah, yeah, алғашқы кез өте қиын болғаны мәлім mm -hmm. жаң айтып отырмыз ғой бір жыл бойы біз тікелей осы студияда бір жыл бойы тікелей эфирге шығатынбыз бір сағаттан mm -hmm. ол оңай емес ә, ә, әрине оңай емес себебі ол кезде мамандар Ә, аз болатын алғаш ашылған кезде декорациялар жоқтың қасы дейсіз ғой ол операторлар былай тұрсын журналистердің өзі де тележурналистердің өзі жоқтың қасы болатын біздер енді газетте істедік облыстық yeah. радиода біраз жылдар істегенмен мен, мен де телеарнадан жоқ қойым. енді телеарнадан ә, тәжірибем жоқ қой енді облыстық телерадио комитет болғаннан кейін мен кішкене телеарнаға жақын болдық сол себептен сол кезде алғаш телеарна ашылған кезде байекең үш журналистпен бастады шахариза даниева мен ә, және ә, марқұм Әләс байлар бағамыз. ол біздің бас редакторымыз болды yeah. осы үш азаматпан бай байекеңмен бірге телеарнаның ашудың алғашқы хабарларын жасауға кірісіп кеттік hmm. арада небәрі үш азамат иә арада көп оқыт өтпей ә, қарағанда телеарнасынан насыр әуезов бағамызды шақырды uh -huh. Ө, қожабек ә, жақсы байбағамызды шақырды ол yeah. кісі де ә, телеарнада көп істемеген бір жылдай жұмыс істеген екен бізден көрі тәжірибесі бар ал енді өмірдегі мықты журналист қойы, yeah. ал ә, насыр ағамыз ол ә, қарағандыда да біраз жылдар ә, телеарнада істеген тәжірибесі бар hmm. солайша сол төрт бес жігіт содан бастап кеттік қой жұмыст тау тұлғалардың табаны тиген оңтүстік телеарнасы ол кімге болса да қашанда қара шаңырақ енді ә, біз үшін жас журналисттер үшін арман болып бүгінде қанша тікелей эфир жүргізсек екен деген мақсат ниетпен келіп міне өздеріңізбен әріптес болғанымызға шынайы қуанамыз енді аға осы орайда ғажайып қоржынды міндетті түрде сұраймыз бұны жыл сайын өзіңізден сұраймыз өйткені көрерменнің ең ықыласына бөленген қошеметіне бөленген көзайымына бөленген бұл ғажайып қоржын аз ғана бір мәлімет айта кетіңіз одан кейін сол туралы бір сюжет береміз енді ғажайып қоржын теле бұл ойыны ға орыстың поле чудесіне ұқсас қой Ү -ү -ү. дәл өзі бірақ соның дәл көшірмесі емес біздің мақсатымыз мүлдем бөлеке қазақшалаған қазақтың салт дәстүрімен өнерін әдебиетімен дінін дінін насихаттадық қой иә yeah. мінекей ә, бұл бағдарлама осымен құнды болды Ү -ү. сол кезде тоқсаныншы жылдары тоқырау кездері ғой қаржы жоқ ә, байекең осы жақында ғана осы көз тірісінде талай жүретін сенбек сенің ғажайып қожын қоржының телеарнаны асыраған дейтін өйткені hmm. ақылы болды ғой а, сонда ғажайып қожын телеарнаны мынау салт дәстүрдің өнердің өнерден әдет ғұрыптан шөлеркеп тұрған қазағым таласа шақыратын біздерді hmm. аудан ауданғы ірі мекемелерде сонда ғажайып қожын сонда теле... әр ауданға барып өткізесіздер ғой әр ауданда ә, аудандық мәдениет үйінде ә, бүкіл аудан көшіп келдіі лықа толып Ө, сонда көрермені көп болатын 500-600 адамға дейін залының сыйымдылығына байланысты ғой содан кейін елді мекендер шақыратын болды ө, ол кездерде өнерді осы кездегі қазақтың белгілі жұлдыздары ө, біздің ғажайып қожының концерттік бағдарламасына таласа шыққысы келетін ғажайып қожының концерттік бағдарламасы дейтінбіз сонда yeah. жұлдыздарды көрсетіп ө, көп жігіттер мынау Сейфулин дегендерің дом ай гитарасын арқалап біздің жанымыздан шықпайтын кезінде басқадай нелер ә, тіпті мынау марат омаровтың өзі келген сайын ә, менімен қатыр ғой yeah. сәке ғажайып қожының бір ән айтып дейтін өйткені бұның ә, танымдық тағылымдық ұмыл болғандықтан қойын. сол уақытта қазір тілмен айтқанда рейтингі өте жоғары еді жақсы дәл қазір осы сюжетті тамашалап алайық өткен кезді еске түсірейік одан кейін сұхбатымызды қарай жалғастырамыз